Шатырдағы әйел жалғасы. Біз тұрып жатқан Шаңырақ ықшам ауданында жер үйлер ғана бар. Рысқұлов көшесіне шыққанда көп қабатты үйлерді көріп, Анар қай шатырда тұрып жатыр екен деп ойлауды шығардым. Онымды түнеу күні әйеліме айтып едім, жынды әпкеңді іздеп Алматының барлық шатырларына шығып жүрме, деп күлді. Анар қыстың соңғы айы ақпанда бірақ табылды. Бөлім меңгерушісі Маргарита Сергеевна мені жылы қарсы алды. Психикалық сауықтыру орталығының ауасы ауыр екен. Дәрі иісі сіңіп кеткен дәліздерде адам қарасы көп емес. Тек медбикелердің жетектеуімен бір-екілі емдеушілерді көзім шалды. Маргарита Сергеевна кәдімгі аурухананың дәрігерлеріндей жеке кабинетінде қабылдаған жоқ. Бір диван ғана тұрған арнайы бөлмеге алып кірді. Сіз Анардың кімі болып келесіз? Деп сөзін бастады. Інісімін. Туған? Жоқ, бөлесімін. Медбикелер сөмкесінен сіздің визиткаңызды тауып алыпты. Осыдан 2 апта бұрын бізге өте ауыр жағдайда түсті. Көше кезбесіне айналып кеткен ғой. Қайта құдай айдап, әпкеңіз Қазбек би көшесіндегі қалалық жедел жәрдем ауруханасына барыпты. Беліне шағымданыпты. Құжаты болмаған соң ол жақтағылар қарамаған ғой. Әпкеңіз айғай-шу шығарып, қабылдау бөлімдегі медбикеге қол көтерген. Терезенің әйнегін сындырған. Олар арнайы бригадамен осында алып келді. Қазір қалай? Ойымдамаңыз, жағдайы жақсарып қалды. Әзірге толық диагноз қойғанымыз жоқ, бірақ алдын ала болжамдар бар. Әпкеңіз кеше ғана ауруға жалдыққан жоқ. Басынан қандай да бір қиын жағдай өтіп еді? Мен қысқаша Анардың өмірін баяндап бердім. Бәсе, өзім де солай ойлап едім. Бала кезінде психикалық травма алған екен ғой. Сол кезде психологқа апару керек еді. Соңғы рет көргенде жүріс-тұрысын, сөзінен не байқадыңыз? Желігі басылмай кетті ғой. Аузымнан бұл сөздің қалай шығып кеткенін байқамай қалдым. Сіздер еркектер ондайды кешіре алмайсыздар, намыстана қаласыздар. Дәрігердің бұл сөзін жақтырмадым. Оның бетіме шығып кетсе керек. Маргарита Сергеевна қоштаса бастады. Ұзақ жата ма? Дедім сасқанымнан. Бізге осы айдың 6 күні түсті. Толық бір ай емделеді. Содан кейін дәрілерін беріп, үйге отпускіге жібереміз. Аптасына 1 рет алып кеп тұрасыз. 2 аптадан кейін жағдайына байланысты көреміз. Қазір бір медбикені жіберем. Әпкеңізбен жолықтырады. Сау болыңыз, деді де кетіп қалды. Көзі қысыңқы келген, ет жеңділеу, жасы шамамен 50-ден асқан медбикеге ілесіп, әйелдер бөлімшесіне кірдім. Есік арнайы кілтпен ашылады екен. Ұзын дәлізде 10 шақты әйел әрлі-берлі теңселіп жүр. Мені көргенде барлығы кілт тоқтай қалды. Бейне біреу бұйрықпен тоқтаңдар дегендей. Маған меңірейіп қарап, біраз тұрды да қайтадан қозғала бастады. Теледидардың дауысы шығып тұрған бөлмеден қалың көзілдірік таққан, ыржалаң еткен бір орыс әйел шығып, қасыма жетіп келіп терге жөнелді. Кімге келдіңіз? Кімге келдіңіз деймін, неге үндемейсіз? Анарға. Кімі боласыз? Інісімін. Бәрекелді, танысып қоялық, атым Ольга Павловна. Әпкеңіздің адвокаты боламын. Бірақ бізде керемет жоспар бар. Сараң жездеңіз ажырасқанда пәтерін шешесінің атына жазып жіберген екен ғой, соны алып беремін. Сіз біздің командамызға кіресіз ғой. Не айтарымды білмей састым. Жүзіне зер сала қарадым. Қалың көзілдіріктен жанары көрінбейді. Аузы бір жағына қисайып кеткен екен. Яй дей бергенім сол еді, тағы біреу келді. Әукесі шығып кеткен. Толық денелі қыз бала. Қанша мол денелі болғанмен, бет жүзінен 30-ға толмағаны көрініп тұр. Ағай, мен сурет саламын, көріңізші. Тез көріңізші, қазір медбикелер көрсе тартып алады. Өзін Әлиямын деп таныстырған қыз киімінен тартқылай бастады. Оның суреттенін көремін дегенше, 3-ші бір әйел келіп темекі сұрай бастады. Бұл үшеуінен мені бағанағы медбике арашалап алды. Барыңдар бөлмелеріңе деп айғай салды көзі қысыңқы келген әйел. Үшеуі зып беріп келген жақтарына тайды. Бірер минуттан кейін
тәпішкесін сүйретіп Анар келді. Екеуміз кездесу бөлмесіне кірдік. Үстелге алып келген тамақтарым шығара бастадым. Алайып бір қарады да, басын изеп амандасқандай болып тамақ жей бастады. Еден жуып, темекі тауып жүрмін. Шылым алып келмедің, ә? Деді басын үстелден көтермей. Қалтамдағы жарты қорап темекімді үстелдің үстіне қойдым. Аузына қасықпен тамақ салып жатып, екінші қолмен кенттің пачкасын қалтасына салып алды. Көрші үстелде қызына тамақ беріп болып, ыдыс-аяғын жинай бастаған жасы 60-тағы әйел адам целлофан пакетті сытырлата бастады. Анар әлгі кісіге жалт бұрылып, пакетіңді сытырлатпай жина, қазір мына қасықпен көзіңді шұқып аламын, деді айғайлап. Бағана Маргарита Сергеевна не айтса да қарсы сөйлемеңіз деп ескерткен. Үндемедім. Көрші апа да сөйлеген жоқ. Тек бағанағы көзі қысыңқы медбике жетіп келді де. Анар, тыныштық па? Не болып қалды? Деді жымиып. Тыныштық. Несі тыныштық? Мен мына жерден қашан шығамын? Қайда асығасың? Дұрыстап емделіп ал, деп медбике Анардың ақырын арқасынан сипап қойды. Жұмыс істеуім керек. Наурыздың 10 күні қызымның туған күні. Сыйлық жасауым керек. Емделіп шықсаң, қызыңа сол да сыйлық. Оныңыз рас дегендей әпкем басылып қалды. Тойдым дегендей алдындағы тәрелкені бір жаққа ығыстырып қойды да, мені бір жағынан жынды қылған Айсамал ғой, әкемнен айырдың, үйсіз өстім деп ылғи мейімді жейтін, деді. Тіл қатпадым. Әпкем екеуміздің қып-қысқа бірге отырған осы сәт мәңгілікке айналғандай. Тұман арасында аласұрып, жол таппай тұрған жолаушыдаймыз. Ол ауыр күрсінді. Бұдан әрі үнсіз отыруға болмайды, дейді ішкі даусым. Анар, бәрі жақсы болады. Дәрігермен сөйлестім. Ертең-ақ емделіп шығасың. Жоқ. Бұл жолы әпкемнің даусы баяу шықты. Мен өзіңмен бірге алып кет. Мына жерде мен адам болмаймын. Білесің ғой, мамамның да осындай жерде қайтыс болғанын. Айсамалға да, сенің де үйіңе бармаймын. Мен шатырда тұра беремін. Анар көзінен аққан жас пен мұрнынан тамған сораны елейтін емес. Солқылдап, жылай берді. Соңы. Құрметті тыңдармандар, егер де әңгімені соңына дейін тыңдаған болсаңыз, және ол ұнаса, лайк қойып, өз пікірлеріңізді жазып кетуді ұмытпаңыздар. Арнама тіркеле кетіңіздер.